Армысыз қымбатты көрермен, эфирде Шарайна жаңалықтары, сіздермен бірге Мерей Серікқызы. Атом электр станциясын салуды қолдау жөніндегі Абай облыстық халықтық штаб жұмысы жалғасуда. Бүгін Семей қаласының бизнес және сервис колледжінде аумақтағы колледж басшыларымен кездесу өтті. Екінші қазандағы мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың Қазақстан халқына жолдауындағы мәлімдемесіне сүйенсек, 6 қазанда атом электр станциясының салынуына қатысты жалпыұлттық референдум өтеді. Осы ретте Абай облыстық халықтық штабының ұйымдастыруымен бизнес және сервис колледжінде кездесу өтті. Кездесуге колледж басшылары жиналып, жалпыұлттық референдумда белгілі болатын атом электр станциясының салынуы жайлы ойларын ортаға салды. Іс-шараның басты мақсаты колледж басшыларына атом электр станциясы жайлы жалпылама түсіндірме жұмыстарын жүргізіп, оның ел экономикасына қосатын үлесі жайлы баяндау. Кездесу барысында басшылар халықтық штаб мүшелерінен өздерін толғандырған сұрақтарына жауап алды. Айта кетейік, түсіндірме жұмыстары 5 қазанға дейін жалғасын табады. Халықтық штабтың құрамында облыстағы 7 партияның төрағалары, кәсіпкерлер, қоғам белсенділерін қосқанда жалпы саны 100-ден астам адам бар. Қазір елімізде атом электр станциясын салу мәселесі қызу талқылануда. Елбасы жолдауының бір бағыты осы жайында болды. Бұл не үшін? Әрине, жұртшылық арасында күмән сұрақтар туындайды. Бірақ айта кету керек, атом электр станциясының салынуы ел экономикасының ілгерілеп қарқынды дамуы үшін ауадай қажет. Мемлекет басшысы бүгінгі таңда елімізге инвестициялық жобаларды тарту міндетін қойды. Бұл дегеніміз алдағы уақытта салынатын өнеркәсіптік кәсіпорындардың барлығына қатысты. Ал өнеркәсіп салаларын дамыту үшін көбірек электр энергиясы қажет. Қазақстан энергетика секторын трансформациялаудың маңызды кезеңінде тұр. Энергетикалық кешенді дамыту бағытын таңдау мемлекеттің ұзақ мерзімді дамуына айтарлықтай әсер етеді. Қазіргі уақытта Қазақстанның энергетикалық секторы елімізде өндірілетін барлық электр энергиясының шамамен 70%-ын қамтамасыз ететін көмір электр станцияларына аса тәуелді. Алайда бұл модель күрделі мәселелерге тап болуда. Біріншіден, жұмыс істеп тұрған станциялардың тозу деңгейі жоғары. Екіншіден, елімізде электр энергиясын тұтыну жыл сайын 3%-ға өсуде. Үшіншіден, Қазақстан 2060 жылға қарай көміртегі бейтараптығына қол жеткізуді қосалғанда, жаһандық экологиялық міндеттемелерді өзіне жүктеді. Сонымен қатар, көмір жобаларын қаржыландыруда экологиялық шектеулерге байланысты күрделене түсуде. Мерей Серікқызы, Мүбәрәк Әкебаев, Марат Сағымбаев, ТВК телеарнасы. Бүгін Семей қаласының әуежайында Абай облысының мақтаныштары 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойынның жеңімпаздарын салтанатты түрде қарсы алу рәсімі өтті. Толығырақ тілшіміз баяндасын. Қымбатты көрермендер, дәл қазіргі сәтте біз Семей қаласының Абай атындағы әуежайында тұрмыз. Мұнда бірер сәттен кейін 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарының жеңімпаздары мен қатысушыларын қарсы аламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Әрбір спортшыға керегі ол қолдау, алайда ең маңызды қолдау ол ата-ананың қолдауы. Көшпенділер ойынының екі дүркін чемпионы Зарина Сарипованың анасы осы орайда бізге өзінің сезімі мен іштегі толқынысымен бөлісті. Өте қуаныштымын, Қазақ елі көшпенділердің осындай ойынды ұйымдастырып, осындай биіктерге қаншама алтын алып жатқан жерлестерім бәріне мың рахмет. Өте қуаныштымыз. Жүрегіміз жарылардай телевизордың алдында өліп отырдық бәріміз енді. Қызымыз жеңген кезде төбеміз көп көжетті. Бұл да бір айту қазақтың бір алтын медалін алды ғой деп осы есіміз шығып бүкіл көршілер поздравить етіп құттықтап бәрі сондай неде болдық. Қуанғанымыздан жыладық даже. Сондай нелер болды енді. Енді осындай Қазақстанымыздың туын желбіретіп жүребесін қызымыз. Аман болайық бәріміз. Еліміз тыныш болсын, іргеміз аман болсын. Дүниежүзілік көшпенділер ойындары этникалық спорт түрлері бойынша өтетін халықаралық сайыс. Алғаш рет бұл
Турнир 2014 жылдың 9-шы және 14-шы қыркүйек аралығында Қырғызстанның Ыстықкөл облысындағы Чолпон Ата қаласында өтті. Бәсекеге 19 елден келген 583 спортшы қатысып, өзара мықтыны анықтаған болатын. Биыл Астанада өткен Аламан 5-ші рет ұйымдастырылып жатыр. Осыған дейін дүниежүзілік көшпенділер ойындары 3 рет Қырғызстанда өтсе, 2022 жылғы дода Түркияның Изнек қаласында ұйымдастырылған. Өте қуаныштымын, осы өзіміздің елімізде болып жатқан үлкен дүбірлі додада жеңімпаз атанғаныма қуаныштымын. Барлығын үмітін ақтадым деп ойлаймын. Жалпы енді жарыс жайында айтып берсеңіз, екі дүркін чемпион болдыңыз. Жарыс өте жоғары деңгейде өтті. 89 мемлекеттен әртүрлі жақтан спортшылар келді. Әр сваткам қиынға түсті, бірақ соған қарамастан жеңіп шықтым. Қолдаушыларыңыз жайында айтып берсеңіз, үйде сіздің және анаңыздан сіздің сұхбат алдық, үйде бір сезімде болып келді. Сол сізге бір күш берді ме, қуат берді ме? Иә, өзіміздің елімізде болып жатқандықтан қолдау жақсы сезілді. Сол қасымда жақындарым болғаннан, осындай халқымыздың өзіміздің қолдау болғандықтан күш жігер берді. Қарсыласы. Төрт белдесу өткіздім. Бірінші грузин қызымен, екінші қытай қызымен, үшінші индия қызымен, төртінші финалдық кезеңде өзбекстан қызымен шыққан болатын. Биылғы дүниежүзілік көшпенділер ойындарының бағдарламасында 21 спорт түрі кірді. Соның ішінде қазақ халқының дәстүрлі ойындары да бар. Асық ату, арқан тарту, бәйге, көкпар, аударыспа, қазақ күресі, жамбы ату, осы сайыстардан бөлек спортшылар теңге ілу, алыш, садақ ату, құсбегілік секілді бәсекелер бойынша да бақтарын сынады. Осы 5-ті дүниежүзілік көшпенділер ойынына өте тыңғылықты дайындалдық. 90 айынан бері 5-6-7 оқу жаттығу жиын өткіздік. Оның екеуі шетелде болды, Грузияда және де Бішкек елінде, Қырғызстан елінде. Жарыс өте жақсы деңгейде өтті десек болады. Және де ағайларым үміт ақтағанға, өзім жеке алып келіп Айбек ағайын үміт ақтағанға өте қатты қуаныштымын. Тағын етіңіз. Алғашқа серім. Енді қатты дайындалған, өзіме қатты сенгеннен кейін чемпион атанғаныма, жеңімпазданға өте қатты қуаныштымын. Енді сөзбен жеткізе алмаймын бәрібір. Ең бастысы ағайларым үміт ақтағанға қатты қуаныштымын. Қазақстан құрамасы сапынан 216 спортшы 21 спорт түрінен бақ сынады. Дүниежүзілік көшпенділер ойындары аясында Қазақстан ұлттық құрамасының спортшылары 42 оқу-жаттығу жиынында қатысты. Оның ішінде 37 жиын ел аумағында, ал 5-еуі шетелде өткізілді. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес, үкімет 2023-2024 жылдарға арналған инвестицияларға айырбастау тарифі жаңа тарифтік саясатына көшуді қамтамасыз ету жөніндегі жол картасын әзірлеп бекітті. Тапсырманы орындау үшін тарифтік саясатты реформалау шеңберінде бағыттар бойынша жұмыстар жүргізілуде. Қазақстан Республикасы ұлттық экономика министрінің 2019 жылғы 19 қарашадағы номер 90 бұйрығымен бекітілген тарифтерді қалыптастыру қағидаларына тарифтік реттеудің ынталандырушы әдісін қолдана отырып, тарифті қалыптастыру бөлігінде 2024 жылғы 8 желтоқсандағы номер 182 өзгерістер енгізілді. Оған сәйкес субъект үшін ұзақтығы 5 және одан да көп жыл реттеуші кезеңге тарифтер бекітілді. Тарифті инвестицияға айырбастау жобасын іске асырудың негізгі мақсаты өңірдегі электр қуатымен қамтамасыз ету және су құбыры желілерінің жылу коммуникациясының тозу деңгейін төмендетуге қол жеткізу. Тұрғындардың тұрмысына да көңіліне де әсер ететін жайттың бірі тариф. Сол себептен тарифті инвестицияға айырбастау жобасы іске асырылмақ. Өздеріңіз білетінде үкімет жаңа тарифтік саясатқа көшу шеңберінде жаңа жол картасын әзірлеп бекітті. Тарифке көшу 2024-2025 жылдарға жоспарланған. Бұл жол картасында департамент көп жұмыс атқарып келеді. Ең бастысы өңірдегі монополист компаниялардың құзырындағы желілердің тозу деңгейін төмендету. Бұл үшін алдымен монополист компаниялардың инвестициялық бағдарламаларын ұлғайту керек.
Желілердің ескіруі бір күнде пайда болатын мәселе емес. Абай облысы бойынша департамент 224 миллион сомаға инвестиция тарту бойынша жұмыс атқарылды. Электр энергиясын беру тұрғысынан 9 миллион. Біздің субъект энергия инвест жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Су беру бойынша Семей водоканал 113 миллион. Кәріз компоненттеріне 87 миллион. Сонымен қатар бізде Курчатов су арнасында 13 миллион инвестиция құйылды. Көптеген ұжымдарда білікті мамандардың кетуі байқалады. Осыған байланысты жалақыны көтеруде қарастырылу қажет. Қазіргі уақытта коммуналдық кәсіпорындарда жалақының төмен деңгейіне байланысты кадрлардың көп ауысуы және білікті персоналдардың кетуі байқалады. Осыған байланысты 2024 жылы тарифтерді өзгерту шеңберінде өндірістік персоналдың 362 қызметкері үшін жалақыны орташа деңгейге дейін көтеру туралы шешім қабылданды. Минималды есеппен 121 679 теңге. Ал максималды есеппен 164 493 теңгеге дейін. 2024 жылы Абай облысының тұрғын үй-коммуналдық шаруашылық саласына тариф қаражаты есепінен жалпы соммасы 224 000 теңге қосымша инвестициялар таратылды. Семейде 6 қазанда өтетін референдумға байланысты түсіндірме жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Кезекті жиын Семей қаласының арнаулы әлеуметтік қызметтер көрсету орталығында өтіп, қалалық номер 7-ші емханада жалғасын тапты. Семей қаласының арнаулы әлеуметтік қызметтер көрсету орталығында өткен жиын барысында мекеме басшысы Айболат Бекжасаров орталық қызметкерлермен келушілерге түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Жиынға қатысушылар 6 қазанда өтетін атом электр станциясының салынуына қатысты референдум жайлы пікір алмасып бойларын ортаға салды. 2 қыркүйекте біздің еліміздің президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев халқымызға жолдау жариялады. Сол жолдау барысында 6 қазанда республикалық референдум өту туралы құжатқа қол қойды. Бүкіл әлемде қазір энергия тапшылығы күшейіп келе жатыр. Сондықтан біздің Қазақстанда осы тапшылық болмау үшін атом электростанциясын болуы өте қажет. Атом электростанциясын қажеттілігінің маңызы өте зор біз мемлекетіміз үшін. Сондықтан референдумды мақсат етіп отыр елбасымыз. Алтыншы қазан күні жалпыұлттық референдум өтетіні барлығымызға белгілі. Атом электр станциясының салынуын қолдаймыз ба, әлде қарсымыз ба, дәл осы күні шешетін боламыз. Бізде екі таңдау ғана бар. Атом электр станциясының салынуын қолдап, еліміз қарқын түрде дамып, біздің және біздің балаларымыздың болашағының жарқын болуына септігімізді тигіземіз. Немесе атом электр станциясының салынуынан бас тартып, қазіргі таңда электр энергиясын алып отырған көршілес мемлекеттерге тәуелді болып қала береміз. Менің ойым біз бұл жағдайда мемлекет басшысын қолдағанымыз дұрыс. Дәл осындай сарындағы кездесу Семей қаласының номер 7-ші емханасында да өткізілді. Кездесуге қатысушыларға атом электр станциясының ел экономикасы мен экологияға тигізер пайдасы жайлы баяндалып, пікір алмасуға мүмкіндік туды. Атом электр станциялары қоршаған ортаны түтін газдары, күл, мұнай өнімдері бар ағынды сулар сияқты заттармен ластамайды. Адамдардың көпшілігі күнделікті өмірде әсер ететін радиоактивті сәулеленудің 0,1%-дан азын ядролық энергия құрайды. Менің ойымша атом электр станциясының құрылысы қазіргі таңда Қазақстан үшін өте керек қажеттіліктердің бірі. Өзімізді ұзақ жылдар бойы үздіксіз электр энергиясымен қамтамасыз ету үшін Қазақстан өнеркәсібін жоғары технологиялық деңгейде дамытуға мүмкіндік беретін атом электр станциясының құрылысы ауадай қажет. Ал айта кететін тағы бір аспект экологиямызды сақтау. Өйткені экологиялық тазалық тұрғысынан атом электр станциясы кәдімгі жылу электр станцияларында болатын шығындыларды шығармайды. Атом электр станциясы жобасы жаңа жұмыс орындарын ашып, станция орналасқан аймақта инфрақұрылымның дамуын ынталандырады. Атом энергетикасы ұзақ мерзімді перспективада электр энергиясының тұрақты бағасын қамтамасыз етеді. Бұл әсіресе өнеркәсіпті дамыту және Қазақстан экономикасының бәсекеге қабілеттілігін арттыру үшін маңызды. Осылайша атом электр станциясының құрылысы Қазақстанның энергетикалық қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін қажетті қадам ғана емес, сондай-ақ төмен көміртектікті экономикаға жаһандық көшу жағдайында елдің экономикалық және әлеуметтік дамуының маңызды факторы болып табылады. Атом электр станциясы Қазақстанға қазіргі энергетикалық мәселелерді шешуге және болашақта тұрақты дамудың негізін жасауға көмектеседі. Мерей Серікқызы, Мүбәрәк Айкебаев, Марат Сағымбаев, ТВК телеарнасы.
Бүгін балалар және жасөспірімдер кітапханасында қаламыздағы номер 1-ші, 6-шы, 16-шы, 17-ші және 31-ші мектеп оқушыларымен бірге көлік, колледж және тағы да басқа оқу орындарының қатысуымен жас ұрпақты ғажайып кітап әлемі мен кітапхананың ақпараттық ресурстарымен таныстыру мақсатында ғажайып кітап әлемі атты дәстүрлі ашық есік күні өтті. Толығырақ әріптесім тарқатсын. Іс-шараның мақсаты жас ұрпақтың оқуға деген қызығушылықтарын арттырып, жаңа ақпараттық мүмкіндіктермен және кітапхана қызметімен таныстыру. Ашық есік күні қазіргі жас ұрпаққа оқушыларға кітапхана қызметкерлері кітаптың сарқылмас рухына, қазына білімінің тек қана кітап арқылы берілетінін ұғындырып, кітаптың адам өміріндегі маңызы, ғылым мен білім пайдасы жайлы түсіндіріп өтті. Жалпы адамды адам еткен кітап. Адамзат еткен кітапхана деп Әбіш Кекілбаев жазушы атамыз айтып өткендей, қазіргі таңда осы ақпарат орталығына, білім орталығына айналған кітапхана. Кітапхана бұл оқырман мен кітап арасындағы алтын көпір десек артық айтқан болмаймыз. Өйткені осы балалар және жасөспірімдер кітапханасы қазіргі таңда көптеген осы мектеп оқушыларымен, колледж студенттерімен бірлесе тығыз қарым-қатынаста жұмыс істейді. Қазіргі таңда енді кітап оқу бұл әрбір жастың міндеті, мақсаты деп ойлаймын. Осыған орай бүгін біздің жыл сайынғы дәстүрлі ашық есік күні ұйымдастырылып отыр. Бұл ашық есік күнінің негізгі мақсаты жастарымызды кітап оқуға баулу, кітап оқуға деген қызығушылықтарын арттыру, еліміздің саналы да сапалы білім алатын азаматтары көп болсын деген мақсатта бұл кітаптарды насихаттап оқырмандарға ұсыну бұл әрбір кітапханашының мақсаты мен міндеті. Ашық есік күніне қатысушы оқырман қауымға кітап менің досым, кітап ғажайып қазына атты қызықты да танымды кітап көрмесі ұйымдастырылды. Көрмеге көркем әдебиет, тарихи және танымдық әдебиеттер, Абай жолы, Абай әлемі сериясымен келіп түскен жаңа әдебиеттер қойылып, мерзімді басылымдармен таныстырылды. Сонымен қатар оқырмандардың кітап алмасуына мүмкіндік беретін Буккроссинг бұрышы туралы және кітапханадағы Шипагер, Умка, Жұлдыз клубтары туралы қосымша ақпарат берілді. Мен осы балалар және жасөспірімдер кітапханасының тұрақты оқырманымын. Мен жазғы демалысымда осы кітапханадан Бердібек Соқпақбаевтың «Менің атым Қожа» кітабын, Мұхтар Әуезовтің «Абай жолы» романын келіп оқыдым. Жалпы айта кетсем, осы кітапханамен тығыз байланыстамын. Егер де маған қандай кітап қажет болса, апайлар маған тауып береді. Мен осы кітапханада көп деген жылдар бойы оқуымды жалғастырып жатырмын. Әлі де келемін. Мен осы кітапханаға оқушыларды кітап оқуға шақырамын. Оқырмандарға отандық және әлем классиктерінің озық туындылары бойынша 1000 кітап оқуға кеңес береміз атты жауһар шығармалар бойынша арнайы слайд презентация дайындалып, ақпараттық шолулар, әдеби викториналар ұйымдастырылды. Шара соңында ашық есік күніне қатысқан оқырмандар кітап оқудың терең тәрбиелік мәнін түсініп, кітап оқитын қоғамға өз үлестерін қосуға ниеттерін білдірді. Гүлнар Жанболатқызы, Дәулет Айтқазин, Марат Сағымбаев, ТВК арнасы. Бүгінге келіп түскен ақпарат легі осымен тәмәм, келесі кездескенше аман сау болыңыздар.